Şiir Laudan'da Merili Otbası 2021 Ulttuk Baykauının Audandık Dengeyinde Katsuşlar Marapattaldı. Şarağı Audan Akımının Orınbasarı Almasbek İsmahanov Katsıp, Respublikadan Üzdük Atangan Abildash Bir Otbasın Jeke Kuttuktadı. Жыл сайынғы дәстүрлі байқауға Шиелі ауданынан 22 отбасы өтінім қалдырып, 10 отбасы қабылданған. Нәтижесінде аудандық іріктеуде үздік атанған Әбілдәшевтер отбасы облыстық республикалық байқаудың жеңімпазы атанды. Айта кететін жайт, Шиелі ауданынан жеңімпаз болған отбасы осымен қатарынан 4-ші мәрте республикалық деңгейде лауреат атанып отыр. Елбасымыздың бастамасымен қолға алынған Мерейлі отбасы байқауында еліміздің ең үлгілі отбасылардың өмірі насихатталып, Törlü aytumlu marapatka iyi bolu da elimizde dasturge aydaldı. Özlerimiz körü otırganday 2013-dan bastap olgan Kiyeli Şiyeli Audanımızda Nogaybay Tarauleti, İslam Khan Tarauleti, jäne İşan Kulp Tarauleti, Kembek Tarauleti, Respublikalık dengeyde ülken biyikte marapatlarga iyi boldu. Şarada Audanımızda katıskan otbasılardın içinde елге белгілі Әбілдәш Тарауліеті дараланып, аудандық деңгейде облысқа жолдама алып, облыстан республика жолдама алып, бүгін міне мемлекеттік хатшының қатысуымен, аймақ басшысының қатысуымен республикада осы отбас, мерейлі отбасының лауреаты атанып отыр. Олай болса, аудан әкімдігінің атынан Әбілдәш Тарауліетті шын жүректен құттықтаймыз. Әбілдәшевтердің өнегелі өмірі көпке үлгі. Ұзақ жылдар бойы аймақтың ауыл шаруашылығы саласына сүбелі үлес қосқан. Шазат Әбілдәшев пен Шырын Әбілдәшева 59 жыл отау құрған. Бүгінде 10 баладан 42 немере мен 12 шөбере сүйіп отыр. Үлкен ұлы Нұғыман Әбілдәшев республикаға белгілі ғалым агроном. Жылыжайда көкөніс өсірумен айналысады. 7 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Биыл мына Қазақстанның 30 жылдығы мерейлі мерекесі қарсаңында біздің отбасы осы Шиелі ауданы бойынша Мерейлі отбасы конкурсынан бас жүлде алдық. Содан ары қарай Қызылорда облыстық байқауына қатысып, сол жерде Қызылорда облысының бас жүлдесін алып, жеңімпаз атандық. Қазір бүгін бізде Қырымбек Елеуұлы өзінің несінде жаңағы телеақпараттық жүйемен қатысуымен бізді осындай марапаттап, Қазақстан 2021 жылы Мерейлі отбасының лауреаты атағын беріп, бізге сыйлық жасады. Мерейлі отбасы 2021 жылы ұйымдастырған еліміздің, мемлекетіміздің, елбасымызға үлкен рахмет айтамыз. Сол кісінің ұсынысымен, сол кісінің қолдауымен жүріп жатыр. Шиелі ауданы ұлт мұратын ұлықтаған отбасылардың ошағы десек қателеспейміз. Ауданда 3000-нан аса көп балалана, 2000-нан аса батырана бар. Шарада байқауға қатысқан барлық отбасыға арнайы номинациялар мен аудан әкімінің атынан сыйлықтар берілді. Қатысушылар құрметіне концерттік бағдарлама қойылып, Шырын Әбілдәшева жас жанұяларға бата берді. Бекзат Аманов, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.